Шұғыл шақырылым бағдарламасының тұрақты көрермені WhatsApp желісіне болған жол көлік оқиғасынан видео жіберді. Оқиға 19 шілде күні күндіз сағат 3-4 шамасында болған. Автордың айтуынша, ел аузында Чапаевқа танып кеткен елді мекендегі көшеде оқиға орын алған. Осы елді мекендегі көшеде қазір жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Ауди жүргізушісі жаяу жүргіншілер жолағына төселетін тасты байқамай қалған көрінеді. WhatsApp-қа келіп түскен тағы бір видеоны көрермен жолдады. Бұл жол көлік оқиғасы да 19 шілде күні болған Шымкент-Ташкент тас жолында. Оқиға түскі 2-лер шамасында болған, дейді автор. Мұнда «Газель», «ВАЗ-2109» және «Жигули» автокөліктері соқтығысқан. Оқиға басына төтеншеліктер келіп көмек көрсеткен. Адамдардың жарақаттанғаны жөнінде мәлімет берілген жоқ. Мақтарал аудандық ішкі істер бөлім қызметкерлері тонау фактісіне қатысы бар деген күдіктімен 22 жастағы ауыл тұрғынын қолға түсірді. Оқиға 24 шілде күні орын алған. Сол күні жәбірленуші 50 мың теңгесінен айырылып қалады. Аз уақыттың ішінде бөтеннің мүлкіне қол сұққан тұлға құрықталды. 42. Яғни оқиға орнын қарап тексеру барысында күдікті ретінде 1994 жылы туылған Мақтарал ауданының тұрғыны жеткізіліп, осы бойынша қылмыстық істеген өз кінәсін мойындап. Ұсталған жігітке Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 2 бабы бойынша айып тағылуда. Сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары жүргізілуде. Істі қарау кезінде сезіктінің алдын сотты болғаны немесе болмағаны ескерілетін болады. Түн ортасында тәтті ұйқысы бұзылған қала тұрғыны 102 пультіне хабарласады. Қоңырау шалған азаматтың айтуынша, оның үйінің терезесін белгісіз біреулер тас лақтырып қиратқан. Оқиға Бектаев көшесінде болды. Боқтап, бала қаттап, итің шығар анамын ол деп солай боқтады. Жарай тыныш кетсе болар еді деп, енді туалетке әжетханаға кіргенім сол еді. Енді отыра бергенім сол еді әжетханаға. Мына жерден ас тұз шамасына келді, таспен ұрды. Төртеу ұрды міне, жарылған тесігі міне, терезеге ұрды. Бұрылыста екеуі ішіп алған балдар, екеуі ішкен, екеуі ішпеген. Төрт бала, екеуі ішкен, екеуі ішпеген, майықсыз. Тыр жалаң ашыр, екеуі жүгіріп барып ұстадым. Мен біраз ерекісті жоқ ұстап, ішкі істер қызметкерлер келгенше ұстап тұрмын төртеуі. Осы төрт бала. Оқиға басына келген жол патрульдік полициясы полкының қызметкерлері күдік туғызған жас жігіттерді аудандық полиция бөліміне әкететін болып шешті. Ұсталған жігіттер бұл түрлікке өздерінің қатысы жоқтығын айтады. Енді оқиғаның аққарасы полиция бөлімінде анықталады.